алдымен осы түсіну керек, жақтарына. оппозиция деген не ол, ол со жағын түсіну керек. Оппозиция деген соны айтып көріңізші, содан кейін ол жағында комментарий Жақсы, беремін. мен оппозиция дегенде мен міндет түрде жаңағы партия немесе саясаткерлерді айтып жүрген жоқпын. Оппозиция деп жаңағы мына жүйені жақтырмайтын көзқарасы басқалау бір екі атын айтыңызшы, сол сол өзінің солар. позициясы бар азаматтар деп есептеймін. Ондайлар бізде елде көп. Міне сіз ұйымдастырсаңыз мысалға. Думан, көп деп ол сөз емес, бір атын айтыңызшы. Қазақстанда сондай адам. Саясаткерлерді айтасыз ба? Иә, сол бір екі атын айтыңызшы, содан кейін сөйлеймін. Иә, мен өз басым негізі бұрын бәріне сенгем, осы уақытта біріне сенбейтін болдым. Айталық Әкежан Қажыгелдин, Болат Әбілов, Жанболат Мамай, Жасарал Қуанышәлин. Тұратыңыз. Енді Әкежан туралы айтайық. Өзіңіз жаңа интервью одан алдыңыз. Мен 10 минуттай оны тыңдап, содан кейін өшіп тастадым. Ұзам келіп, шынды айтқанда. Сіз дұрыс сұрақ қойдыңыз. Мынаны халықты атқан кім? Ол айтып жатыр ғой, Әкежан. Тоқаевқа сену керек, оған уақыт беру керек. Ол тек қана қаңтар айынан кейін қолына билікті алып алды, оның артында Назарбаев тұрған деп сондай сөздерді айтып жатыр. Ол жалған сөз, өзіңіз білесіз. Сіз дұрыс сұрақты қойдыңыз. Мына халықты кім атқан, бұйрық берген? Тоқаев. Содан кейін июнь айында референдум жасады. Осы қаңтар айында ол не деді? Ешқандай конституция өзгеріс болмайды, біз халықты тыңдаймыз деп сондай сөздер айтты ғой, видеода бар ғой. Содан кейін референдум болды. Біз халықпен енді халықтың дауысын тыңдаймыз деп референдум жасады. Сентябрь айында не болды? Жоқ, ол не сайлау басталды. Президенттік. Әкежан не деп жатыр? Енді қолдау керек деп жатыр. Иә, қолдау керек деп жатыр. Ондай адамға сені көрі. Қандай ол, қандай оппозиция? Біздің жаңа қазақтар саясат жағында білімі аз болып тұрды. Аз болғанына Назарбаев жасаған. Ешкімге жолын берген жоқ, иә? Солай болды. Енді біздің қазақтар оны дұрыстап түсінбей жатыр. Әкежан Қажыгелдин мынау билікке біраз жыл көмек беріп жатыр. Олармен бірге жұмыс жасап жатыр. Енді оның беті ашылды. Сіз жаңа интервью алдыңыз ғой, қазақ тілінде тыңдасаңыз, ол ашық айтып жатыр. Мынау Тоқаевқа сену керек деп. Орыс тілінде тыңдағанда, орыс тілінде былай бұрылып жүреді. Иә, оған сену керек, бірақ сондай басқа сөздер айтып қояды, түсінбейсің. Не оған сену керек, Тоқаевқа не сенуге керек? Солай болып жатыр. Қазақ тілінде ол ашық айтты. Мына Тоқаевқа көмектесу керек, сену керек, оған уақыт беру керек. Мына халықты атқан басқа проблема болғанда тек қана Тоқаев жасаған жоқ қой деп солай айтты ғой. Көрдіңіз бе? Иә, айтты. Енді қалай оппозиция дейсіз оны? Сонда адаммен қалай біз біргеміз? Маған былай біраз айтып жатыр. Кезінде оппозициямын деген, кезінде қатты үміт артқам дедім. Қазір сенбейсің. Енді халық ол жағын білмей жатыр ғой. Оған бұрындағыдай сеніп жатыр. Көрдіңіз бе? Иә. Енді мен комментарийді оқыдым. Төмен жағын сіздің жаңа видеоңды. Халық қолдап жатыр ғой. Ой, Әкежан Қажыгелдин дұрыс, Қазақстанға шақыру деп. Олай қалай комментарий жазды? Ол түсінбей жатыр қазақтар. Түсінбей жатыр. Ол жерде ол кісі бір ауыз сөзімен өтіп кетті. Ресейге қарсы соғысуымыз керек, барлығын калаштап таратам деген. Соған алдап қалды. Оны да естідім. Енді өзіңіз ойлап көріңізші. Ол Лондонда тұрады, иә? Семейге келем дейді, қару жарақ берем дейді. Қай жерден қару жарақ береді? Былай ойлап көру керек, қай жерден? Бір жаңа не Семей жақта военный жаққа барып складтарын сындырып қару жарақ береді ме? Ол не, Бэтмен бе? Иә, күлкілі, айтқан сөзіне күлкілі. Сонан біздің қазақтар оған ой, соны қолдап жатыр. Дұрыс, аға, дұрыс айттыңыз деп. Түсінбей жатыр. Ол дегенмен алдап жүр. Мұхтар аға, келісесіз бе? Ол кісі қалай айтса да халыққа бір ұшқын жетпей тұр. Кім болса да біреу келіп бізге мына жақта мына билікпен алыс үшін алдымызға тұрса,
қару берсе де, қолымызға шоқпары берсе де, тас берсе де, біреу алдымызда тұрса екен деп тұр. Әкежан ағаның сөзін соны кейін халық жылға алды деп ойлайды. Алла қана жағында Алла бәрін қол біраз уақыт өткенде бәрі сұрайды, не істедің деп жауапқа тартады деп жатыр ғой біздің қазақтар. Содан кейін мысалы біреу қолына қару жарақ беру керек. Енді өздері ол инвалид емес қой, ол қолдарында бірдеңке істейтін адамдар ғой. Енді дегенмен үміт қой, бір үміт сыйлағандай болды. Енді ол үміт емес, қазір сіз айтып жатырсыз, неге өзгеріс болмай жатыр? Мен айтып жатырмын ғой, халық осы 20-ші қарашада шығып, бәріміз бірігіп шыққанда билікті құлататын едік. Полиция да бізге қосылатын еді. Полиция өзіңіз білесіз, халық көп болғанда халық ішіне кіріп кетеді. Қаңтарда солай болды ғой. Алматыда, Ақтауда, Атырау қаласында солай болды ғой. Полиция өздері айтып жатыр, халық көп болғанда біз қосыламыз. Енді сол жаңа сіздің интервью айтқанда халық не дейді? Ол Әкежан бізге қару жарақ береді дейді. Ойламайды. Ол қайдан алды қарапты? Енді басқа енді оппозицияның адамы айтып көріңізші, енді екінші сол жағын. Әкежан түсінікті. Тағы екінші адам. Маған айтып жатыр Думан, Мұхтар басқа оппозициямен қосылмай жатыр. Енді мен сізді түсіндім. Сіз қазір енді мен тағы да бір екі үш адамның есімін атасам, олар оппозиция емес, олар өздері жүр деп айтқыңыз келіп тұр ғой. Мен ондай сөзді қаламаймын, шынын айтсам. Оғанда мен мынаны сұрағым Думан, сізден. Сіз жаңа қызықсыз. Әкежанға келгенде оны өзіңіз түсініп жатырсыз. Интервью алып оны түсіндіңіз. Енді қаламай жатырмыз деймін. Оның арасында интервью алмағанда сіз не дейсіз? Мен бәрін түсіндім. Болат Әбіліпті де түсіндім. Енді Болат Әбіліп бәрін түсініп жатырсыз. Жоқ, Жасаралы басқа адам. Болат Әбіліпті мысалы айтамыз. Болат Әбіліп не деді? Осы 1-2 сентябрьде ол не деді? Тайжан бәрі жиналып. Біз халықты шығарамыз. Митингке бәрін шақырамыз деп еді ғой. Енді қалай болды? Коалиция құрдық, біз құрдық, билік өзгермесе көшеге шығамыз деді. Көшеге шығамыз, біздің талабымызды олай орындасын деп солай айтып еді ғой, бәрі жиналып, пресс-конференция. Бос сөз болды. Иә, бос сөз болды. Енді не дейсіз? Оппозиция дейсіз ба? Солармен бірігіп жұмыс жаса дейсіз ба маған? Жоқ. Қазақстанның ішінде ондай адам шықпайды. Осы ашық жұмыс істейтінде қазір кім болып жатыр? Тек қана Жасырау Қуанышалин. Ол оппозиция партияны құрып жатырым деп сонда үндемей шықты, иә? Солай болып жатыр. Тек қана ол айтты ғой, басқа Болат Әбілов айтқан жоқ. Мен оппозиционный партия құрам деп оны айтқан жоқ. Халықты жинаған біз көрген жоқпыз. Енді қазір басқа партиялар бар, жаңа республика дейді, содан кейін байтақ партия, ешкім білмейтін, иә? Иә. Оны кім билік тіркейміз деп байтақ партияны тіркеді, енді республиканы тіркейміз деп сонда жұмыс жасап жатыр, көріп жатырмыз. Тіркеді деп оқыдым бүгін. Иә. Оны ешкім жұмысын көрмейді та. Документтен тапсырған ешкім көрген жоқ. Оны отказ берген жоқ мына билік. Қандай қайда ол оппозиция? Кімді Жасаралы Қуанышбай айтқанда, ол халықты жинап жатыр. Оргкомитет жинап, инициативный группа Астанаға 8 рет барды. Одан басқа тағы кім бар адам бар? Ол Қазақстанда жүрген. Оны мен оппозиция деп санаймын. Жасаралы Қуанышбайды жақсы оппозиция деп санайсыз. Жанболат Мамай бірнеше рет шықты, таяқ жеді, митингіге халықпен бірге шығып жүр, ел ішінде жүр. Ол таяқ жеген жоқ. Шынды айтқанда, ол 19-шы, жоқ, қай жылда шығып еді, октябрь айында ма? Мен партия құрам дегенде. Ол кезде билік Назарбаевтың қолында болды. Біз білеміз, таза осы қазір тығылып жүр ғой, Тоқаевтың арасында. Біз қазірде ол бәрібір Тоқаевпен бірге ғой. Бірақ Мамай партия құрам дегенде оның арасында кім кірді? Дуванов, содан кейін тағы біраз адамдар, иә? Ол кезде өзіңіз білесіз, басқа ұйымдар болып еді ғой, тіркелінбеген. Көше, например,
көше партиясы деген аты болып еді ғой біраз жігіттер. Кім Дулат аға деп. Олар мен не болды? Ол митингке, олар митингке де шақырған жоқ. Кім жылдығына барып еді ғой Дулат аға деп. 800 адам жиналған. 200 адамдарды жауап тастады. Сол кезде. Бабай шығандардың кейбіріне экстремист бабын іліп жіберді. Иә, 5 жылға жауап тастады. Сол кезде Мамай мен партия ашам деп шығып еді. Не болды? Ол митингке шақырып жатыр. Оны бір ретте түрмеге жапқан жоқ. Бір рет болған 3 күнге болғанда, содан кейін 2 күннен кейін жіберді. Жаңа өзінде қудаланды. Жоқ, тұра тұрыңыз. Алматыда бір емес, бірнеше рет отырып шықты. Жоқ, тұра тұрыңыз. Соңғы рет отырғызған жоқ. Сол 20-шы жылда шыққанда оны отырғызған жоқ. Арасында көше партиясын жабып, мынау ДВК-ны қудалап, экстремист деп біраз адамдар мен митингке шығам деген сөзге жауап тастаған. Енді Мамай не істеді? Митингке шығам деп видео шығарды. Оған ешкім тискен жоқ, түрмеге отырған жоқ, штраф салған жоқ. Оның бәрі интернетте бар ғой. Басқа адамдар болғанда оларды штрафты салды, түрмеге де отырғызды. Мысалы мен түсіндіргенде, өзіңіз білесіз, 19 жылда қалай болған? Кім? Қосанов. Қосанов мен президенттік сайлауына кандидат болып барамын дегенде мен не дедім? Олар мен айттым. Ол Назарбаевтың қуғышағы. Иә. Оның артына қарағанда ол шында позиция болған. Бәрібір мен шықтым ғой айттым. Иә, кезінде оның алдында 18 жылда, 17 жылда, 10 жылда, 15 жылда арасында оппозиция болды. Шын оппозиция болған. Бірақ оған қарамай мен айттым. Не дедім? Ол биліктің қуыршағы деп шықтым. Халық маған сенбей, ол біздің қазақтар. Сен жаңа конкуренция қарамайсың, ұнамайды, насаға бәрі ұнамайды деп шықты ғой. Бір айдан кейін бәрі түсінді. Қалай болды? Мен қалай механизм білемін? Механизм ол өзіңіз білесіз. Мынау кандидат болам деген адамдар президенттің сайлауына. Ол бәрі мынау Назарбаевтың қуыршағы. Не дегенсің, ол өзіңіз білесіз, ешкімді жібермейді. Ешкімді сайлауға жібермейді. Енді Қосанов мені жіберді дегенде ол түсінікті болды. Мынау биліктің адамы деген. Енді Мамайға келгенде басқаларды жауып жатыр. Аузын ашса, анау Астанадағы бір жігіт жалауды көтеріп, мен митингке барам деген айтқан сөзіне жауап тастаған. Мамай не істеді? Митингке шақырып жатыр. Өзі келіп жатыр, оны амон былай жауап тастап, ол телевидене бәрін қасына қойып, ол айтып жатыр бәрін. Мен оппозиция. Кетлинг қалған кезде айтасыз ғой. Иә. Сол қанша рет болды? Енді басқаларды неге кеткен осы басқа жігіттерді неге кетлинг алған жоқ? Енді Мұхтар Қабылұлы. Мен бұл жерде Жанболат Мамайды жақтағым келіп тұрған жоқ. Бірақ Жанболат Мамай бірдеңе істеп жүр ғой әйтеуір ел ішінде. Ел үшін анау кім бар ғой партиясы Ертісбаев. Ол да істеп жатыр, ол да айтып жатыр. Біз оппозиция деп кім Ақ жол партиясы бар, анау жылайтын Перуашев. Ол да айтып жатыр. Перуашевті айтасыз ба? Иә, ол да ел үшін істеп жатыр дейді. Перуашев немесе жаңағы байтақ сайтақ аманат дегендердің түгел Нұр Отанның қолжаулығы, майлығы, не білмеймін, не деп айтсақ, солай деп айтсақ жарасады оларға. Оларды партия ретінде ескеруге келмейді. Мен осындай тікелей эфирге шығып бәрін түсіндіріп жатырмын. Біздің қазақ еліміз сауатты адамдар болсын деп. Енді қазір түсіндіріп жатырмын. Қосанов неге биліктің қуыршағы деп қалай болғанын түсіндіріп жатырмын. Логиканы түсіндіріп жатырмын. Мамайды сонда түсіндіріп жатырмын. Сіз айтып жатырсыз. Сіз Ақижан Қажыгелдінге сендіңіз. Иә, оның арасында ол оппозиция жүрген, ол сондай болған уақыты болған. Қазір неге билікке жұмыс істеп жатыр, мен түсіндіріп жатырмын. Енді Мамай болғанда, Мамай кімнің КНБ-нің агенті, мен Мамайды жақсы танимын. Мамай менімен бірге жұмыс жасаған. Мен жай сөз айтпай жатырмын. Мен жасарал қуаныштар айтпай жатырмын ғой. Мына агент деп. Ол оппозицияда жұмыс істеп жатыр. Ол оппозициялық саясат кедіріп түсіндіріп жатыр. Оның биографиясын қарасаңыздар, соған бәріне тік айтқан сөздің бәрі келіп жатыр. Мамай билікке жұмыс істеп жатыр.
Оны көбірі түсіндіргем.